shivering. Bold, bold, bold. Не деген энергия, әдебілеп тұрып демалған сияқтысыңдар ғой. Я енді бұл жерде Аружан өткен жолы кімді? А, Нұрсұлтан айтпақшы, Нұрсұлтан. Нұрсұлтан дүйсенбі. Қайырлы күн баршаңызға. Енді бүгін дүйсенбі күні бұйырғаны болады деп ойлаймын. Келсе келді, келмесе мен жобадан кететін боламын. Неге үйттің? Неге қуаныштысың? Неге үйттің еді? Мен айтайыншы, осы жаңа қатысушылар, жалпы жаңа тарап, қатысушы кетсе де, келсе де қуанады. Бір қуаныш іш пе? Я кетсе қуаны, я келсе қуаны. Сендер кетсе де қуанасыңдар, келсе де қуанасыңдар. Қойшы жаңыр. Аха, саламатсыздар ма? Баршаңызға қайырлы күн. Я, дүйсенбінің бірінші сәтті күн болсын. Негізі, Нұрсұлтанға енді мен келгелі бері бір Рамиля деген үміткер келді. Енді Нұрсұлтан да бір жағынан енді кеткенде жоба сыртында танысқан енді дұрыс сияқты деп өзім ойлаймын. Өзім. Демек Нұрсұлтанға Рамиля келді, сол үшін Нұрсұлтан жобадан кетсін. Жоқ, енді үміткерлер келмей атыр деген ғой енді былай жалпы ойым. Өзің айттың ғой Рамиля деген үміткер. Жоқ, Рамиля бір сол бір үміткер келді, содан кейін вообще келген жоқ деген ғой. Рамилядан кейін ешқандай үміткер келген жоқ. Иә, Рамилядан кейін ешкім. Бірақ енді неге қуаныш, яғни, ох, құтылдым ау, жоқ ау деп кәдімгі бір нәпақаңды алып жатыр ма, тартып бір... Жоқ, ешкім, иә, наныңды жаңағы бөліп алып жатыр ма? Жоқ, нан ештеңе сұрап жатқан жоқ, просто енді өз-өзімен өзі тілеп алды ғой, типа дүйсенбіге уақыт берсін деп. Біз енді қатысушылар қалса да қалмаса да, кезінде әкем айтушы еді жаңағы, бәрінде кейін көрерсің, іс түскенде басыңа күн үшін жүрген қулардың бірі қалмас қасында деп. Сол күн үшін жүрген болып тұрсыңдар ма, не сонда кәдімгі кетем деп тұрған кезде қуанып шығарып салатындай? Жоқ. Е, жадағада ура дедім ғой. Жоқ, енді қуанып айтып отырмын да, оны Нұрсұлтан орнынан мұқтаж бір кәдімгілей мұқтаж адам келсе екен деген. Білмеймін, міне нағыз дос. Кеше мысалы Құндыздың парақшасына кіріп қалдым, айтпақшы Құндыз эфирге қосылу керек біраздан кейін, өйткені Құндыз жаңағы үйленуге ұсыныс қабылдады ғой. Е, бір қошеметтеп қояйық. Үйленуге ұсынысты Құндыз қабылдаса да, ата-аналары екі тараптың кәдімгі бейхабар болды бұл дүниеден. Енді Әділеттің жаңағы анасымен тілдесіп үлгердік, бірақ Құндыздың анасы бұл жағдайды қалай қабылдады екен деген сұрақпен Құндыз бірден жаңағы Талдықорғанға зытып барды. Аружан ғана емес, сондықтан Құндыз да бүгін бір тышымды ақпаратымен келеді. Бірақ соған қарамастан жаңағы үйленуге ұсыныс алдым, жаңағы бақыттымын жарнама және Нұрсұлтанға үміткер болып келсеңіз деп жаңағы жариялап қойыпты. Қараш, қалай қимайды сен? Иә, мен алғысым шексіз Құндызға. Енді досым болғаннан кейін кеше уайымдап стори салған болатын, келіңіздерші үміткер болып жобадан кетпейсің деп, болашақта егер де үміткер келіп бәрі жақсы болып жатса, отбасымен бірге араласамыз деген стори салған болатын. Не деген арман дейсің ғой. Құндыздың өзі де осы студияда, қошеметпен ортаға шақырайық. Келе ғой. Ой, Құндыз, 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 Талдықорғанға қалай барып келдің? Талдықорғанға? Енді басында жаман, одан кейін болады. Бәрі жақсы ма әйтеуір? Иә, сәлден кейін деп. Жақсы, иә. Енді біраздан кейін оны дұрыстап тұрып талқылаймыз, бірақ бүгін досыңның жаңағы тағдыры шешілетін күн ғой. Бүгін дүйсенбі, кешегі сенің сторисің әсер етті деп ойлайсың ба, жоқ па? Мә, шақмаза, шынымды айтсам, кеше 1500 адам басыпты. Үміткер болғым келеді деген кнопочканы, мүмкін соның бір хотя бы бір, білмеймін, біреуі неужели келмейді деймін да, мен негізінде күттім субот сенбі күні бір келетін шығар деп, бірақ келмегеннен кейін кеше салдым да. Білмеймін, келетін секілді дегенмен де, қалатын секілді, бақытын тапқан өте қатты қалай, бірақ кетсе де мен ойымша ештеңеге өкінбейді, үлкен бір тәжірибе алып қайтты бұл жерден, иә, сонда да мен ойымша, иә, не дейді? Вообщем, бақытты болсын, ішіне болса да, сыртта болсын, іште болсын, ең басты бақытты болса болды ғой. Негізі Құндызды түсініп жатырмын, енді Нұрсұлтан керек емес, Әділет сөз салды деген сияқты ғой. Және де әрине Нұрсұлтанның кеткенін қаламаймыз, бірақ та кеше өзі Жаңылқанмен киноға барыпты, бірақ үміткер күтемін дейді да. Негізі кішкене неправильный подход та, негізі бір қызбен жеке киноға барасың, еще үміткер күтемін деп айтасың. Керісінше Құндыздың сторисі емес, сол сторис сенің әсер етуі мүмкін келмеуіне үміткердің. Жалпы өзің сен негізінде түннің бір уағында жанрмен көліктің ішінде отырасың ғой, саған да үміткер қайдан келеді? Одан кейін сен адам өзіне қарау керек қой, кішкене бір ауыз болсын. Спасибо. Ол жалғыз болған жоқ, қасында бірнеше адам болып кенжең ауызын жауып отырсын. Можно, пожалуйста, подсудимый сам ответь, адвокат, да? Адвокат, смогу жауап берсін. Жоқ, иә, Мейірбек сторисімді күшті бақылайды.
ekesin. Ya biz көрші болғандықтан бір енді Арбатқа жақын тұрғаннан кейін мен өзім жеке киноға барғым келген еді. Және де жаңалықтан да сторис салып қойыпты да, киноға барғым келеді, жазыңыздаршы біреумен барайық деп. Мен билетімді жібере салдым. Жаңалықтан мен киноға бара жатырмын дедім. Егер де қаласаң, жақын тұрасың ғой, келе сал сеансқа бірге көрейік деп. Я, бірге көре салайық дедім. Одан іштенге тұрған жоқ. Арбаттан шыққаннан кейін бізде қасымызда айбектер бар жүрді, кенжелер жүрді, сонымен бірге біз серуен деп қайттық. Негізі жаңбырлы күн. Негізі жаңбыр жауған күні киноға барған қауіпті ғой негізі. Өз басына өткеннен кейін соң кішкене айтып отқаным ғой. Сосын бір жыл болды ғой, бір жыл тегін тамақ ішіп шаршаған шығар, Нұрсұлтан кетсе кетсін. Мәссаған бір жыл тегін. Ауыр айтты. Бірақ мен ойлаймын да, негізі бар ғой, бір болайық деп жазылып тұр. Нұрсұлтан осылай тағдыры шешіліп жатыр. Дүйсенбі деген кезде мен ойлағам, бүкіл қатысушылар жабылып, жақсы көрсін, жек көрсін, кәдімгі не болса о болсын, әйтеуір бәрі өздерін салмаса да Нұрсұлтанға үміткер болып келіңдер деп жарысып бастайма деп ек, тек қана Құндызды көрдім. Неге олай? Шахкер мырза, біз ешқашан. Шынымен де дұрыс айтасыз. Бұлар өз еліне сала алмайды ғой, даже элементарно. Бұлар жалпы Нұрсұлтан өзіне постоянно салады. Мұңайған видеосын болсын, тағысына қалғандарына видео салғызу өте қиын. Негізінде жар күтіп отқан осылар, мүмкін осылар кету керек па деймін де, Нұрсұлтан қалып білмеймін. Жоқ, бұл жерде сен ауыз біршілік жоқ деп отсың, Мейірбек, бірақ өздерің ғой мына жерде ойбай бестік, алтылық, жетілік деп достық құрып, мына жерде ұйымдасып сыбайлас жемқорлық. Негізі бұл тарапта ешкімге ренжудің керегі жоқ. Ауыз біршілігіміз жоқ екен енді, өтірік емес қой, шын. Сондықтан енді осылай болып қалды 6-шы маусым. Ал енді қалай ел боламыз? 6-шы маусым емес. Енді осылай кетеді деп ойлаймын ғой. Осылай кете берсе кәдімгі қараш, біреу кетті деп екіншісі қуанып, ойбай деп үстінен табалап жүргеннен қандай ел боламыз? Себебі бұл жобада негізі ауыз біршілік деген жоқ. Ең қызығы бұл жерде алдында поймыз, Еділ айтып еді ғой, мен енді старста боламын деп. Старстан өз шай жоқ, соңғы кездері әркіммен төбелесіп, конечно, біздің ауыз біршілігіміз болмайды деп ойлаймын мен. Жарайды, кім кінәлі болса да бүгін айтпақшы, ақбота жоқ, ақбота. Байқадың ғой, иә, кәдімгідей білмеймін, контент қуалап, кәдімгі үздігін түсіремін деп жаңағы ат үстінде жүріп құлады деп естідік, кәдімгі ауруханаға жеткізілді деп естілдік. Әйтеуір ауыр жарақаттар алған жоқ деп үміттенеміз енді. Толығымен жаңағы бүкіл медициналық сараптаманы әлі өткен жоқ, бірақ енді бәрі дұрыс болсын деп тілейміз. Міне осындай енді өте қауіпті дүние негізі. Егер ат үстінде отырмаған жаңағы қыздар мен жігіттер бір сәтте блогер болдым деп аттан түспей қойса, күндердің бір күнінде осындай болуы мүмкін. Сондықтан мұқият болыңыздар. Ал енді Аружан, дайынсың ба бүгін кәдімгі талқылауға? Бүгін жаңалықтар бар ғой сенде. Иә, баршаңызға қайырлы күн. Жаңалықтар өте керемет, өте қызықтар көп болды негізі. Сторисқа бәрін салған жоқпын. Мен бәрін түсіндім Нұрланнан басқа. Нұрлан это отдельный тема ғой. Одан кейін ортаға шыққанда айтармыз. Мен сол жаңағы Нұрсұлтан деп неге есіме түстім? Біз енді өткен жолы саған қалжыңдап Қоқабай деп атап кетті ғой сені. Бірақ нағыз Қоқабай сен емес екенсің. Елден қарғыс алғанша алғыс ал дейді, сол барып енді үлкен кісілерден бата алып кішкене өзім жолым ашып келдім. Оған рахмет. Түсінікті ғой, бірақ неге сен? Жалпы бұл жерде Нұрсұлтан неге история салмадыңдар деп жатсыздар ғой. Мен жалпы мен Нұрсұлтаннан бір қатты ниет көрмеймін да, үміткер күтіп отқанда. Негізі сен өзіңнің ойың қалай ғой? Келген дұрыс па, келмеген дұрыс па? Сіздер қараңыздар, Нұрсұлтан жұмыс жасайды да, иә, түні бойы ұйықтамай ешқашан кешікпейді. Ешқашан. Өз уақытысында келеді. Сосын мен үміткер күтемін деген стористі де мысалға үзбей салады, сіздер ұмытып кетесіздер, салғыларыңыз келмейді, кейде бір маңдайларыңызда жұлдыздарыңыз жарқырап салғыларыңыз келмей қалады, бірақ Нұрсұлтан үзбейді, кәдімгідей күтеді. Осы емес пе көрсеткіш? Бірақ нәтиже жоқ қой бәрібір ода. Сенде бар ма не нәтиже? Жоқ, мен шынымды айтсам бар ғой, салғанда просто жай сала салатын сияқты былай. Бірақ бір осы жерде отырып мен үміткер күтемін деген сияқты бір қатты бір ниетті көрмеймін. Жоқ, Нұрлан, вот именно нәтиже одан болмағандықтан Нұрсұлтан нағыз мұқтаж жан және де жобада отыру керек деп ойлаймын. Өйткені күнде салады, шынымен мен де көремін ғой негізі. Жұмыстан таңғы 5-6-та шығып осы жаққа келеді. Негізі бізге қарағанда ең мұқтаж жан Нұрсұлтан. Сондықтан осы жақта отыруға лайықтысың деп ойлаймын. Және де айтқан сөзі дүйсенбі күні кетемін деген айтпауың керек негізі. Нұрлан қалай ең сұрақтан қашады, күшті. Бір сұрақты қоясың, басқа бір сұрақтың жауабын береді кәдімгі. Мұқтаж жан жарысын жасамай қояқ, сен жеңіліп қаласың шынайы. Иә, жоқ, енді жалпы бұл жерде тиісу мақсат, Нұрсұлтан орны маған беріңізге отыр, Қоқабай деп. Бұл жерде мен үйленетін жастардың қасына ниеттеніп бүйтіп бақыт тілеп куәгер болып барған едім негізінде. Былай аралар. Жоқ, неге сен? Неге мысалы Айбек емес мысалы? Қоқабайлыққа үміткер бар ғой тағы да біреу. Неге деген сұраққа орта шыққанда жауап берер өздері. Сол неге Айбек емес? Сен қалай қалдырдың бұндай дүниені? Айбек қайда, аспанда ай қарап жүрсің? Мен өзім басқа пландарым, басқа нелерім болды, кездесулерім. Қойш! Үміткермен
Мына жерде Арген мен Аружан атанасымен танысат ал сен үміткер ме? Мен де бірінші орында үміткер тұрады. Мәссаған. Бүгін бар ғой, бүгін қар жауы мүмкін, құрметті көрермен. Ал жерет үміткерімен кездестім деп мақтанып отырған Айбекті шақырайық ортаға. Келе ғой. Мен айтам да, жанағы жасы кіші қыздар келген кезде, түрлі-түрлі қыздар келген кезде, кәдімгі, білмеймін, бәрі маңызды үміткермен кездесуден басқа болды. Ал Нұрзипа келді деді. Арген мен Аружан күте тұрыңдар, Нұрзипа мен кездесем деп бардың ғой. Жөн не деп сөйлейміз? Мен қалғалайдан бастай берсең болады. Қалдарыңызға қайырлы күн, баршаларыңызға күндерің сәтті өтсін. Кеше кездесу болды, күшті кездесу болды, өзіме ұнады. Жалпы бүгін сөйлеймін деп ойламадым дейсің ғой. Жоқ, негізі орта шыққанда енді сөйлеймін ба деген ғой. А қазір қайдасың сен? Онда сен ана жаққа бар. Жоқ. Нұрзипа ханым орта шыққанда. А Нұрзипасы сөйлей алмайтын дәрежеге жетті ма? Жоқ. Үлкен тұрып кіші сөйлегеннен бездейді. Сен қазір сөйлеп алсаш. Иә, бізде кеше бір керемет сондай кездесу болды. Оның алдында тағы да кездесу керек болғанбыз. Сенбі күні жаңағы Нұрсипа ханымның подругалары дей ма, достары, қасастарымен 86-лармен ауызашар шақырған ғой. Сонымен ол кісі бара алмайтын болғаннан кейін мен өзім бармаймын ғой. Сосын бір ыңғайы келмей қалды да бара алмай қалдық. Өзің барсаң бір түрлі болады. Барсаң бір түрлі болады. Яғни Нұрсипаның өзі жоқ, бірақ сен оның класстастарымен отырсаң. Иә. Сонымен кездесу кеше күнге бұйыртыпты. Сонымен кеше кездесу болды бізде. Ай, керемет. Жарайды, енді сөйлей алмай отыр ғой, енді махаббаттан тілі байланып. Нұрсипа ханымды шақырайық ортаға. Келіңіз. О, сыйлықтармен келіпсіз. Ораза айында сіздерге қалайсыз? Рахмет. Ауыз ашқанда құрма. Ой, рахмет, қандай керемет. Сәлеметсіз бе? Рахмет, рахмет. Танысқаныма қуаныштымын. Біреу қатысушыларға, қыздарға. Қыздарға? Қыздарға, редакцияда. А, біздің жұмыс істейтін қыздарға, редакцияда. А, түсіндім. Болды. Көп рахмет, Алла разы болсын. Нұрзипа ханым, қалыңыз қалай? Жақсы, өздеріңіз қалай? Енді Айбек деген енді үміткерім бар. Мен оны приоритетке қоям. Ешқандай мәселе маңыздырақ болуы мүмкін емес деп жаңағы бізді қуантып отыр бағдарлама басталғалы. Және бір ауызашарға шақырыпсыздар, е, класстастарыңызбен. Бара алмады. Неге бара алмай қалдыңыз? Өте ерекше кездесу болатын еді менің ойымша. Жоқ, мен шақырғам ғой, менің құрбым. Сол сіз бара алмай қалды деп отыр ғой. Иә, өзім де аралан, Айбек те бара алмаймын деді, жұмыстарым болып деді, менде бір жұмыстарым болып қалды. Бірақ айтамын да, екеуіңіз де барсаңыз қандай бір ерекше кездесу болатын еді, шынымен де. Бір ыңғайы келмеді ме, мүлдем бір шаруалар шығып қалды ма? Ал ендеше енді Айбек мақтанып отыр ғой, біз күшті кездестік, әңгімеміз бар айтар деп. Қалай әсер? Жақсы. Бірақ үшінші күні кездестік. Бірінші, екінші күндері талға барамыз деген жоспарлар болып еді, енді уақыты жоқ екен Айбектің. Өй, сен жаңа ғана айтып едің ғой, үміткер бар кезде мен үшін приоритет мені жоқ дедің ғой. Жоқ, бірінші күні эфирден шыққан күні мен жаңағы эфирден шыға сап әкешем сыртта күтіп тұрды ғой. Сол кісілерді ауылға апарып тастаған болатын. Бір. Иә. Сол кісін мына кісіге айттым, егер де мен қалаға ауызашардан ертерек үлгеріп жатсам кездесемін дедім да, бірақ мен қалаға жай келіп қалдым да. Бұл әлі де бір, екінші күн. Екінші күні жаңағы ауызашарға ыңғай болмағаннан кейін сонымен кездесу кешеге берді ғой. Бірақ енді ауызашарға ыңғай болмағаннан кейін белгілі бір шақырылған жерге бара алмай қалады. Мысалы мен де кеше мысалы Камила мен Әлібектің шаңырағында бірінші маусымның жиналысына бара алмай қалдым. Бірақ енді дегенмен кейінірек қолым босағаннан кейін кездесуге болады ғой. Жоқ, бұл кісі бара алмай қалғаннан кейін бұл кісіге ыңғай тумай қалды ғой. А, екінші күні сіздің уақытыңыз болмады ма? Иә, жаңағы неге? Сондай болды екеуміз. А, онда жігітте мүмкіндік болмапты ғой, үшінші күн ғана кездесе алады екен. Сол бірінші күні ата-анасы болды, жаңа көлікте күтіп отыр, бір жерге апарым керек деді. Сонымен ол рас, ол сіз келмей тұрып жоспарланған дүние еді. Кездесу кешеге бұйырды. Звондадым, қазір дайын отырсыз, 15-20 минутта боламын дедім.
Сон мен үй жағына барып алып кеттім. Сон мен қызымды қай жаққа тастаймын, қай жаққа тастаймын деген соң, жоқ, ешқайда тастауының қажеті жоқ. Тем более Алматыда жалғыз өзіңіз болғаннан кейін қыз бала енді 4-ші класс жаңағы кішкентай қыз, 4 оқитын қыз ғой. 4-ші класстың қызы болғаннан үйде жалғыз өзі қорқады кешкілік уақытта деп бірге алып шығыңыз деген. Мәс саған, қызымен бірге серуендеді. Иә, қызын бірге алып шықты. Көркем деген сондай керемет қыз бар екен. А, екінші қызы 5-ші класс оқиды. 5-ші сыныпта ол қыз қазіргі уақытта ем алып ауруханада жатыр екен. Содан кейін Алла шипасын берсін, тезірек сауығып кетсін. Содан мынандай видео туындайды екен. Қандай екенін көрейік. Көркем. Сіп сүйкімді қыз екен ғой. Өте сүйкімді екен қызымыз. Кәдімгі ерекше кездесу болды деп ойлаймын. Иә. Өте әдемі, әдемі. Сүйтіп, сүйтіп жаңа көркем деген сондай керемет, сондай инабатты, тәрбиелі, сондай кәдімгідей міне андай тәрбие көрген қыз екен де, кішкентай қыз. Сондай қасында жары болмаса да сондай екі қызды мәпелеп, аялап өсіргенге сізге разы болдым. Сізге Алла разы болсын. Иә. Кәдімгідей кейбір балалар, кейбір ата-аналардың балалары болады, андай бір не болады ғой, мазасыз болады, или болмаса бір орын таппайды, маза таппайды деген сияқты. Қызы деген кәдімгідей тәртіпті, кәдімгі сөйлеген сөзі, отырғаны, бір нәрсені ашып берсең до конца күтеді деген кәдімгідей көңілінен шықты да, кәдімгідей андай бір көргеннен бауыр басып қалады екенсің жаңағы кішкентай қызға ше. Осындай қызым болса ғой деп кәдімгі болашақта армандайтындай сондай бір тәртіп беріп, тәрбие беріп өсіріп жатқан екен да. Көрініп тұр да барлығы. Керемет. Сол күшті кездесу болды. Қызын, кішкентай көркем қызымыз да күшті бір керемет әсер алды деп ойлаймын. Өзіңіз де жалпы сырластық, сөйлестік. Біраз көп былай тұшымды біраз әңгімелерді айттық неше түрлі тақырыпта. Негізі Айбектің жүзіне күлкі келіп уақыттан бас айналып отыр ғой. Кеше біз Айбекті көріп қалғанбыз неден, Арбаттан. Сол кезде кәдімгідей Айбек бір керемет әке болатындай екенін кәдімгідей көзбен көрдік та, себебі дала суық, өзі пиджак киіп алған, сол пиджактан кішкентай қызға шешіп беріп отыр да, сен тоңып қалма деп көтереді, түсіреді.
Сондай нәрселерге әдіне қамқорлықтары көзге бір ұшып көрінеді екен. Гүлбашын, Аружан 5-ші сезондағы сол кездесіп қалдық та. Я біз кеше сол. Амандасып, танысып. Я кеше қайырлы күн баршаңызға. Сәлеметсіз бе, қалайсыз? Кеше біз көрдік, кішкентай қызын көрдік та. Сол кезде қызыңыз не деген тәрбиелі деймді. Андай амандасып, біз сіздер жақсы көреміз, бір болайық талғы көреміз деп айтып, Айбек ағаны мақтап жатыр қызы. Я, мен мынақта сұрағым бар еді. Қош келдіңіз. Айбекке тікелей сұрақ. Анаң қалай болды? Жалпы ойы, пікірі атанан. Ya бұл жерде сол сұраққа көшетін реті келді деп ойлаймын. Өткені, я, кездесу ерекше өтіпті, таныстыңыздар. Көркеммен танысыпты. Енді тарихыңыздан қозғаған шығарсыз. Дегенмен мысалы, сіз келген кезде де, мысалы, сіздің келуіңіз біраз пікірталастар тудырды. Өзіңіз көрдіңіз ғой, я, мысалы. Жас айырмашылығы 10 жылдан артық, мысалы, орынды, орынсыз деген сияқты. Осы пікірталас үйде жалғасты ма? Туған туысқандардың арасында, әпкелеріңіздің, сіңілеріңіздің арасында, үйдегілердің ішінде? Үйдегілерге айтқан негізінде қарсы болған жоқ. Достарым қолдап, не алды енді қанша адам болса сонша комментария болады, көңіліңе алма деген сияқты. Қолдап жазған кісілер де болды, Алла разы болсын ол кісілерге. Әрине, әрине. Жоқ, қолдамайтындай бір қылмыс жасаған жоқсыз ғой. Бұл енді екі түрлі көзқарас болуы мүмкін бұндай дүниеге. Бірақ сіздің жаңағы туған туысқандардың, достардың арасында бір наразылығын білдіргендер жоқ. Маған олар керісінше қолдау көрсетті. Керісінше қолдап жатыр. Ай, керемет. Және екінші менің сұрағым жаңағы қызыңызды бірге кездесуге алып барады, алып баруыңыз. Бұл да дұрыс бұрыс деп айта алмаймын. Бірақ мысалы мынандай да көзқарас бар ғой. Бір нақты бір осы менің таңдауым болады, болды енді осы кісімен жол байласамыз деп шешім шығарғаннан кейін ғана балаларымды көрсетем дейтін көзқарас болады. Немесе алдын онда тұрған не бар? Неге мен қызыммен серуендейм жаңағы? Кешкі уақыт болып кетті да, ол күндіз болса сабақта болатын еді. Кешкі уақыт болып кеткен шықтық та, сол бірге қайттық. Кеткеннен кейін бұл кісіге мен өзім предложение жасадым да. Жоқ, дұрыс емес деп айтып тұрған жоқпын. Яғни бұл сіз үшін бір мәселе болған жоқ, ішкі. Не, ішкі конфликт болған жоқ, иә, қызымды қалай апарам, кіммен кезде қыдырамыз деп апарам деп мысалы. Айбек өз алып шыға бер деді да, енді ешкім қарайтын адам болмаса. Жалғыз қалдыруға болмайды кішкентай. Нұрзипа, қош келдіңіз. Негізі екеуі де түсініп тұр ғой, ештеңе шықпайтын. Сол себепті қызын бірге алып шыққан деймін. Шынымен Шахмаза екеуі жеке кездескенде не жайлы айтады? Мысалы, екеуі екі заманның адамы, иә? Мысалы, енді Совет одағында туылғансыз ғой, иә? Айбек осы енді 21-ші ғасырдың баласы ғой. Негізі Нұрзипа, сіз ренжімеңіз, мен сізге қарсы емеспін. Просто менің кішкене түсінбейтінім, неге сіз жалпы қалай айтсам екен, кішкене ойланып келу керек пе едіңіз? Мүмкін сізге қатысушы болу керек. Мен әлі күнге дейін қараңыздаршы, мен просто кішкене сізге андай мен кекетіп жатыр да, жалпы біз емес, сізде андай прикол астында қалғаныңызды мен кішкене ішім сізге не істеп жатыр да, сізге уайымдап жатырмын. Сіз бақытты болуға лайықтысыз, бірақ та Айбекпен емес, мен сол жағынан кішкене сізге жақсылық ретінде жаным ашып жатыр. Ренжімеңіз бірақ та. Айтты ғой, Айбекпен ештеңе шықпаса да басқа біреулер де көріп қалуы мүмкін деп. Ешкім прикол ұстап тұрған жоқ қой, былай қарап тұрсаңшы. Жалпы мен былай түсіндіріп кетейін, мейірбек, жалпы сенің ойыңша, яғни жас айырмашылығы болса, тіпті келіп амандасып сөйлесуге, танысуға да ешкімнің ешқандай құқығы жоқ. Яғни сен үшін қалай, мына жаққа келген адамдар болды, сен мына орындыққа отырдың, демек үйленуің керек деген ба, жоқ әлде бұл таныстық дүниесі ма? Енді танысқанда да біз шахмазда талап айтамыз ғой. Біз ол талапты не үшін айтамыз мысалы? Талапты танысқа қоясың ба, жарыңа қоясың? Бұл жақта біз танысыз деп отырған жоқпыз ғой. Бірақ дегенменен жарың болу үшін әуелі танысу керек қой. Ну, Шахмаза тут понятно, что Айбек танымайтын адам жарың болып кете ме? Жоқ, понятно, что Айбек бұл қызға үйленбейтін. Барлығымызға түсінікті ғой, Мейірбек. Таныстық өрбімесін деген қағида қандай, қайдан шықты? Бәлкім Шахмаза ешқандай итог шықпаса, зачем ол итог? Енді Мейірбек, бұл жерде адамның ішінде мынандай ниет болып тұр. Сен бір тараптан жаман жағынан түсініп отырсың, комментарийлерді оқып отырсың. Енді бұл кісі таза нағыз енді сондай енді отбасылық жағдайда мұқтаж кісі болғаннан кейін, мен келіспеймін оның ешқандай нәтижесі жоқ қой деп. Мейірбек енді білмеймін, жұлдызданып бара жатса енді өз еркі, бірақ дегенменен мына жерде қаншама үміткер осы жаққа келіп мына бөлмеде бір бірлерімен танысып отбасын құрғандар қаншама, және бұл жобаның оған септігі жоқ деп қалай айта аласыз? Және екеуі де өздері таңдап келген қатысушылармен бір таныстықтан артық таныстықтар өрбімеген, бір кездесуден артық. Бірақ екеуі, екі үміткер бір бірін жолықтырды. Енді ондай болса жақсы ғой. Ондай болған енді
ömür деген сондай ғой. Тосын сыйдың қай жақтан келетінін білмейсің ғой. Мәнісі жоқ, не үшін келді деп. Ал мәнісі бар дүниелерді жасап жүрген адам сияқты айтасыңдар да. Мысалы, сен Жаннұрмен көлікте түнгі уақытта жүресіңдер, видеода билейсіңдер. Оның мәнісі қандай? Үйленбейсіңдер ғой ешқашан. Біз доспыз деп айтып кеттік қой. Екеуі де дос болатын шығар. Біз бұл жақта отырып дос болдық қой, мен ешкім. А, мына жақта отырып дос болуға шектеу қою керек пе сонда? Нет, Шахмырза жаңасы үміткерлер бөлмесі дедіңіз ғой. Также можно и на улице познакомиться. Это же не значит то, что бұл жақта. Бірақ бұл жерге үйленем деген оймен, идеямен келетін адамдар шоғырланады. Енді сені білмеймін, қалғандары солай. Жарнамадан кейін таныстықтың нәтижесін көреміз, алыстамаңыз. Ортасында Айбек пен Нұрзипа әдемі кездесулері жайында талқылап жатыр, видеосында көрдік, бірақ кішкене тақырыптан ауытқысақ, өйткені Кенже YouTube арнасында бір әңгіме бастады, бірақ кездесуде болды ғой деймін, иә, Кенже. Бір нәрсе айта кетсем, оны ұмытып кеттім жаңа. Кенжеге рахмет айтайын деп едім, кеше біз мобилограф болып түсіріп жүрді да. А, солай ма? Көмектесіп. Иә, жалпы және кездесу барысында Нұрзипа ханымның жаңағы әңгімесіне барлығымыз бірге отырған кезде айтты да, бұрынғы жолдасына байланысты. Бір жағынан бір қиын жағдай болды. Бағана өзінен де реклама барысында сұрап алдым, айта берсем бола ма деген сияқты, қарсы емес па деген кезде иә деді. Бір ішін ашитындай, бір ішің жанатындай бір әңгіме бар да, өйткені бұрынғы жолдасы алимент төлемейді екен. Өйткені екі баласына. Және де енді қазір айтып отыр ғой, бір баласы неде, больницада жатыр, жағдайы кішкене қиынырақ деп. Кезінде де мысалға қиын болған кезде бір бағдарламаға шыққан екен. Сол кезде де мысалға енді халық көмектескен, бірақ жігіт бұрынғы кеуі жағдай жақсы бола тұра көмектеспеген ешқандай балаларына. Енді жарайды, енді мен түсінем, жұбайлардың арасында бір проблема болуы мүмкін. Қаншалықты жаман болса да, бірақ баланың кінәсі жоқ қой деймін да. Хотя бы баласына көмегін берсе, онда тұрған ештеңе жоқ деп ойлаймын. Сондықтан әлі күнге дейін тағы бір 2 миллионға дедіңіз ба? 2 миллионға дейін көтерілген алименті, бірақ оны иә, 500 мың ғана мен шектелген ба? Сондай бір өзіңіз түсіндіріп айтып берсеңіз. Жалпы былай болған ғой, мен айтсайшы. Не болған ғой? Күйеуі жаңағы алимент төлемейді ғой. Заң жүзінде ажырасқаннан кейін екі балаға алимент төлеу керек болғанда, и бұл кісінің жаңағы счетына қарыз болып жинала береді ғой мойнына. Сол 4,5 миллионға барған кезде жаңағы бұрынғы жолдасының счеттары, жаңағы каспилар арестқа түскен счеттары бұғатталған. Содан кейін бұл кісіге келіп, енді қалай айтқан, әйтеуір бір нәрсе алдап солап 400 мың 500 мың теңгемен жауып кеткен ғой. Содан кейін міне бір жыл уақыт өткен арада, содан қазір тағы да алиментті жиналып қалған. Енді мен бұл кісіге ақыл айттым да, өйтіп қайтадан тағы да бір нәрсе келіп 100 мың теңгемен шешіп кететіндей мәселе болмасын, конкретно төлетіңіз. Өйткені сізді махаббатпен алған жоқ, сізді кезінде өз уақытында алып қашып кетті, істейтін нәрсені істеді. Ортаға бала дүниеге келді, екі бала бір емес, біреуінің қалы қазір мысалы ем алып жатыр, тағы да сіз сөйтіп алдап кетеді ғой деген сияқты айттым да мен. Түсінемін, егер жігіт жұмыс істемейтін бұрынғы жолдасы, егер жағдай бір мүшкіл бір кісі болса. Бірақ енді кешіріңіз Нұрзипа, мен мысалы ондайға қазір бір тараптан ақпарат алып жатырмыз да, шынымен де жаңағы күйеуінің тарапын естімей жатып алдын ала үкім шығару қате болар. Бала ортақ қой дегенменен, сонда не күйеуіңіздің ешқандай бір ниеті болған жоқ па? Мысалы тұңғышымыз кішкене сырқаттанып жатыр, менің қосқаным болсын, мысалы дәрігер тауып берейін, ауруханаға жіберейін, немесе мысалы дәрі алып берейін деген сияқты бір ешқандай ниеті болған жоқ. Оның үш баласы бар да, тағы соған бола берсін. Енді баланың саны, балаң көп болған сайын немқұрайлырақ бол деген қағида жоқ қой. Маған сеніп қалды ма, мен өзім сол өсірке. Ал сіз хабарласпадыңыз ба? Маған сеніп отырсаң, мысалы менің хабарластым, бірақ жаңағы қай жыртығымды жамайтынымды өзім білмей жатырмын. Сондықтан мынандай бала ортақ жауапкершілік сенікі де менікі де, мен өз тарапымнан жасап жатырмын, сенен маған мынау керек деп. Ау, енді одан кейін 1 миллиондай жиналып қалды, 1 миллионға жақындап қалды, әлі төлемей жатыр да. Төлеймін дейді, бірақ жоқ та. Былай бүйтіп звондайды екен да ол кісі, қыздарымды көргім келеді, сендерді әлі де ұмытпаймын, всегда есіме аламын, кездесіп тұрайық, араласып тұрайық деген нәрсенің барлығын жақсы ғой, жақсы көреді, бәрін әдемі айтады екен да, бірақ жаңағыдай көмектесу, ақша беру, жаңағыдай еміне, алимент төлеу жағына келген кезде жоқ екен мүлдем. Жауапкершіліктен қашып жүр ме? Иә. Өкінішті екен. Ал енді оны неге жаңағы оны қадағалайтын, реттейтін заң бар ғой, неге соның көмегіне жүгінбейсіз? Сот орындаушылар
Да, ой, енді құжаттары сол бермей жатыр. Маған үкіметтен АСП төленіп жатыр, алимент алмаған үшін. Если алимент алсаң, АСП төленбейді де. Сондықтан төленбеген сізге жақсы ма, жоқ әлде қалай? Жоқ, сол негіз айтып жатқанда алимент оны АСП алып жатырмын да. Үкіметтен. Ол жаңа төлегісі келмей, төлемей жүр да. Бірақ екеуінің қаржылық деңгейі екі түрлі болуы мүмкін ғой. АСП ол нақты белгіленген бір сома. Ал жаңағы алимент ол жалақысының 25% мен қателеспесем, е? Бір балаға 60 мың ғой негізінде. Қиын жағдай екен, бірақ бұны неге шешпейсіз? Сол адвокаттарға да звондаймын қайта-қайта. Шешеміз дейді, білмеймін, созылып баратыр да. Шешілмей жатыр ма? Шешілмей жатыр. Осы жерден Айбекке сұрақ қойып кетсем бола ма? Айбек, болашақта бәрі жақсы болып жатса, осы іс әрекетті өз мойныңа алып, шешу жолдарын тауып көмектесіп, аяғына шейін жеткізе аласың ба? Жоқ, енді болашақта дейтінде біз алдыңғы кездесуде де екеуміздің арамызда сөйлесуде де негізі бүгінгі жобамен осы ортаға шыққанда таныстық тойды деп бұл кісіні өзі де жаңағыдай ұсыныс жасаған болатын. Және де ол ештеңе шықпайтын оны мен де білемін, оны сіздер де білесіздер, бүкіл халық та біледі, оны ешкімді алдаудың қажеті жоқ. Жаңағы Мейірбек те былай айтып жатыр ғой, неге сіз ұялмайсыз ба, мынандай анандай деген сияқты. Наоборот, бұл кісі жалпы бұрмаламасам да енді примерно келтіріп жатырмын да, бұл кісі енді өмірде кездестіре алмайтын шығар. Бірақ енді ортаға шығу арқылы біздің жоба себепші болады, мен себепші боламын деген сияқты, басқа да көріп жатқан қамқор бола алатын ер азаматтар жолықтырады деген нәрсе ғой. Айбектің сөзімен я келісемін, бірақ та бұл жерде мен түсініп отырғам, Айбекке мен айтқым келеді, өте молодец, жарайсың, өте тәкаппарлық жоқ, қарапайымдылықтың көрсетіп отырсың Айбек, жарайсың. Және де мен үміткер Нұрдипа, саламатсыз ба, мен сізге айтайын дегенім, сіз бұл махаббат алаңына бір өміріңізде болып жатқан әділетсіздікті айту үшін де өзіңізді құрбандыққа шалып келген сияқтысыз деп мен соны бір сезіп отырғандаймын да. Бір Айбек, жоқ, мен өз бақытымды іздеп келдім. Бір әйтеуір өміріңізде болып жатқан нәрсені де осында айтқыңыз келетін сияқты, оны ашық айтқанда тұрған ешқандай ұяттылығы жоқ, қысылмай айта беріңіз, біз түсінеміз. Ол саған айтуға оңай, оны сен түсінесің. Бірақ мысалы қараш, ана ретінде ананың баласы бар, иә, баланың әкесі бар, және ол Нұрзипа ханым үшін жаман болып көрінгенмен бала үшін әкесі жақсы қашанды. Және мысалы елестетші, елдің алдына келіп сенің әкең мынандай мынандай деп айтып тастап, содан кейін балалары онымен қалай өмір сүреді, қалай елестетесің оны? Сондықтан да бәлкім кішкене тежеліп жаңағы ашық әңгімені айтпай жатқандығы. Бірақ дегенмен махаббат аңсап келгеніне мен сенемін. Шынымен де Нұрзипа ханымның қарапайым кәдімгі қалыпты жағдайда танысу мүмкіншіліктері өте аз деп ойлаймын, және сол себепті де жобаға келген шығар. Оған байланысты бір ойластырып қойған дүниеміз бар. Алыстамаңыз, жарнамадан кейін айтамын. Айбек, енді барлығы түсінді, мен де түсіндім, Нұрзипа да түсінді, көрермен де, қатысушылар да түсінді, ары қарай ештеңе шықпайтынын деп жатыр. Және Шахмырза айтады, енді біз былай болатынын біз де түсінгенбіз, бірақ Нұрзипаға қатысты бір дүние ойластырып қойдық деп жатыр. Иә, yeah, өйткені мен ойлаймын да, жаңағы іштарлық деген дүние жаман нәрсе негізі. Сен қалай мынандай бола тұра танысуға құқық аласың деп айту, білмеймін енді. Жасың қанша жастан кейін танысуға болмайды, Мейірбек айтшы? Жоқ, айтыңдаршы маған. Адам баласы қанша жастан кейін танысу құқығынан айырылады? Жоқ, Шахмырза, я же не это имел в виду, просто таңдаған таңдауына жалпы. Ол менің жеке ойым, может, мен сондай шығармын, бірақ мен мысалы адамның уақытын алған ұнатпаймын да сол. Бірақ енді комментарийларды оқитын болсақ, Мейірбек расымен де көптеген адамдардың ойын айтып отыр негізі. Түсінікті ғой, бірақ мен мынандай дүниені түсінбеймін де. Мысалы Айбек бірінші мысалы осы студияда кездестірген адамына үйлену керек деген шартпен қарастырсақ, онда неге ақерке сыртта жүр, ол осында отыр? Мейірбек алғашқы осы студияда көрген қызға үйлену керек шарты болса, Назерке қайда қазір? Тұрмысқа шығып уже екі мәрте ана атанды, иә? Сен не қып отырсың онда? Мына жерге не бетіңмен келдің уақытын алып қыздың? Жоқ, енді оның барлығын Мейірбек түсінеді ғой, ол түсініп отыр. Демек, сіз айтқан нәрселерді тура сол логика бойынша Нұрзипа неге келіп бір күн уақытын алмасын? Мысалға қараңызшы, кейде мысалға кейбір қатысушының, Ақнұрдың дейікші мысалға, іс әрекетін сіз түсінбеуіңіз мүмкін, ал мен түсінуім мүмкін. Басқа күні Аружанның қылығын мысалға керісінше біреуіміз түсініп біреуіміз түсінбеуіміз мүмкін. Және мысалға қазір біз Нұрзипаға
бир көрермен булай десе, Мербек булай деп отур. Энди Мербектин бир жагынан. Мербектин сөздөрүнө өткөн жолу кошулган эдим го, жана да кошулам, бирок бир нааразылыгым бар. Мына жерге келип таанышууга болмайт деген нааразылыгым да. Өткөндө менин де магандай үмүткер келген кезде бизде де арамызда эшеңке чыкпады, бирок эфирге келген соң, эфирден кеткен соң жеке өмүрүндө жакшы ер азамат тауып, каз бакытты болуп тур. Нурзипа ханымда да дал солай болуу мүмкүн. Эфирде болмаса да, эфирдин сыртында бирөө байкап, чынымен де үйлөнүп кетүү мүмкүн. Танысууга болмайт деген жок, танысууга болмайт эмес. Жай гана жаз айырмашылыгын айткысы келген Мербек, мен оюмча. Жана да мүмкүн Нурзипа ханымды сырттан бирөө көрүп калар, э? Себепчи болот чынымен де. Дурус, арине. Мен айтам да, егер сол статистика боюнча ойласак, тек гана Казбек гана, я бул жерде алгашкы келген үмүткерин үйрөнө салган. Тек гана Казбек гана бул статистиканы сактауда, калгандарынын барлыктарынын статистикасы бузулду уже. Мүмкүн Эдил жалгастырат. Шанс бар Эдил, шанс бар. Жигитче, я көрөмүз калай болатынын, егер Эдил кадимге башкача буруп кетпесе багытта. Сондуктан Нурзипа энди бәріміз ақылмен түсінеміз ғой, я мысалы 10 жастан артық айырмашылық, ол енді бір типті кәдімгі ұлы махаббат сезімі болмаса, мен бұл дүниені тәрк етем сенің қасында болу үшін деген сияқты сезім болмаса, оның жүзеге асуы, отбасылық өмірге ұласуы енді қалай айтайын, 99%-дық мөлшерлемемен жоқ. Мен өмірде 3-4 случайны көрдім өзім де, көршім болды осы Алматы қаласында. 15 жас сондай болды да жасайрмасы. Я, жоқ, ол мүмкін емес демеймін, мүмкін, бірақ өте сирек оның, білесіз ғой. Сондықтан енді Айбектің де ондай жоспары болмаған шығар деп ойлап отырмын. Бірақ бұл таныстық алаңы болғаннан кейін Айбекке өзімнің разышылығымды білдіргім келеді. Өйткені, білмеймін, мұрнын түйірмей, ойбай менің қадірлі алтын уақытым демей, кәдімгі есесіне бұл кездесу арқылы Айбектің болашақта қандай әке болу ықтималдығы бар. Соны көрдім мен мысалы. Егер Айбекті қарастырып отырған... Екемізде ұлы жүз болып шықтық. Солай ма? Мысалы, Айбекке үміткер болғым келеді деп қарастырып отырған қыз болсам, бұл видеоны көргеннен кейін келу ықтималдығым әлдеқайда жоғарылайтын еді. Бірақ бұл таныстықтың нәтижесіз болатынның факторы көп. Өйткені Айбектің ата-анасы бар, жалпы олардың да жобасы, жоспарлары басқаша шығар. Олар да разылығын бермеуі мүмкін еді. Бірақ таныстықта тұрған іштеңе жоқ. Және Айбектің өзі жаңағын айтып жатыр, сол бір эфирдің өзінде қаншама жаңағы ер азамат қызығып, кәдімгідей әлеуметтік желіге жазып. Айбекпен жасты жігіттер ғой. Солай ма? Үйленуге дайынмын дейді. Мәссаған. Міне, осындай да болады екен. Сондықтан егер сіз қарсы болмасаңыз, Нұрзипа, мен түсінем сіздің жағдайыңызды. Өйткені сіздің жасыңызда, сіздің жағдайыңызда, жас дегенде кәдімгі ойбай қартайып қалдыңыз деген дүние емес. Сіз қазір жұмыс істеуге мәжбүрсіз. Және бос уақытыңыздың әр қайсында бір 5 тиын болса да табуға мәжбүрсіз. Өйткені екі жаңағы балапаныңыз бар, оларды аяққа тұрғызу керек, олардың сабағы бар, оқуы бар, тамағы бар, олардың бәрі арзан дүние емес. Оның үстіне бір балапаныңыз... Танысатын орындарға да шыға алмаймын да тастап енді. Соны айтып отырмын. Оның үстіне бір балапаныңыз кәдімгі қазір сырқаттанып жатыр. Ананың жүрегі соның барлығын ескере тұра бір жаққа барып, танысып, немесе бір клубта жүріп, ойбай там, қай жерде танысушы еді басқа? Жаңағы кинотеатрларға барып жүретін уақыты жоқ. Бірақ ниеті де жоқ деген сөз емес, ниеті бар өзінің жарын табуға. Сондықтан сіз дәл келдіңіз деп айтам. Қатысушы қылып бірден қабылдайын десем, Нұрзипа, мен жаңағы факторларды ескеріп отырмын. Өйткені қатысушы болсаңыз, бұл жерге кәдімгі бір күндік уақытыңыздың 60-70%-ын осы студияға арнауыңыз керек болады. Ол жаңағы балапаныңыздың факторын ескере отыра, менің ойымша бір пайдасынан гөрі зияны көбірек тиіп кетеме деп. Бірақ біздің жоба көмектесе алмайды деген дүние емес. Егер сіз қарсы болмасаңыз, біздің қатысушылардың жаңағы сайттағы тізіміне, әлеуметтік желідегі тізіміне, сіздің есіміңізді, анкетаңызды, анықтамаңызды, барлығын енгізіп қойсақ, талаптарыңызды,
кәдімгі видео түсіріп, менің есімім Нұрзипа, жасым осындай да, талаптарым мынандай, осындай жігітпен танысқым келеді деп айтсаңыз, және танысуға ниет білдірген адамдар бізге хабарласып жатса, осы студияға сізді де хабарласып шақырып, ол кісіні де хабарласып шақырып, осы штаттан тыс қатысушы қылуға ұсынысым бар менің. Сізді. Келсем. Келсесіз бе? Редакторлар да айтты, қазір видео дайындасақ. Маған да ыңғайлы да бір жағынан. Жұмыс деген сияқты балалар. Иә, жұмысқа кедергімізді келтірмей, бірақ танысуға бір мүмкіндікті, бір есікті ашып қойсақ деген ниетіміз бар. Андасында келуге болады енді, үмітке келген кезде. Демек, былай келсек, танысуға ниет білдірген үміткерлер табылып жатса, міндетті түрде сізге хабарласып, реттестіріп, бір күнді белгілеп, сол күні екеулеріңізді таныстырамыз. Келістік па? Осы жерде. Менің ойымша осы шешім ең әділетті шешім деп ойлаймын. Балапаныңыз сауығып кетсін тезірек. Мен сізді түсінем, енді ана жүрегі. Бір жағынан әйел бақытын аңсап жүрсіз. Оған толығымен құқығыңыз бар және қол жеткізуіңіз керек деп ойлаймын. Өйткені жалғыздық тек қана Аллаға жарасқан. Сіз де өзіңіздің кәдімгі әлсіздігіңізді көрсете алатын бір ер азаматқа лайықтысыз. Келгеніңіз өте дұрыс болды, кім не десе де. Өзіңізді көрсеттіңіз, әңгімеңізді айттыңыз, осындай адамдар бар екендігін көрсеттіңіз. Қазақстанда Нұрзипа бұндай жағдайда жүрген жалғыз емес. Нұрзипа сияқты миллиондаған көрермен отыр экранның ар жағында. Сондықтан бағдарламамыздың тарапынан осындай ықпалы болсын. Ал енді өзіңіз айтыпсыз, иә, Айбекке, енді бұл таныстықты нәтижеге апармайтынын біле тұра не үшін біз бұлай кездесеміз деп өзіңіз айтыпсыз, иә, дос болып қалайық деп. Енді Айбек, жұмыстарым бар деп солай не алды, сосын мен может жас айырмашылығы әсер етіп отыр ма деп ойладым да, енді ата-анасы бар дегендей үйінде қарсылығы бар дегендей, сосын мен де өзімде ойландым да, енді жас 4-5 жас емес, сөйтіп оны қинап қайтем дедіңіз ғой. Иә, одан да ынталанып сізбен танысуға келсін. Ендеше келгеніңізге көп рахмет, Нұрзипа. Айбек таныстық тоқтайды ғой, иә? Иә, тоқтайды. Айбекке де мен айтарым, бақытты болсын. Әмин, айтқаныңыз. Өзіне ойындағыдай қыз келсін. Жақсы дос болып қаламыз, өкінбеймін. Міне, зияннан гөрі пайдасы көбірек дейді деп ойлаймын және бір күндік кездесуін арнаса да менің ойымша өте пайдалы және нәтижелі өткізген уақыты деп ойлаймын. Рахмет келгеніңізге.